украина ресей Осаптада түркияның анталия қаласында украина мен ресейдің сұртқыстер министерлері министрлері дмитрий кулеба мен сергей лавров кездескен бұл соғыс басталғалы мәскеу мен киев арасында жүргізілген жоғары денгейдегі алғашқы келсіз. одан кейін журналистердің алдына шыққан украинаның сұртқыстер министері министрі дмитрий кулеба тараптар атысты тоқтату туралы келісімге келмегенін мариуполь тұрғындарына гуманитарлық дәліз ұйымдастыру мәселесі де шешілмегенін айтты бұл келіссөзге дейін екі елдің арнайы делегациялары беларусьте үш рет тараптар бейбіт тұрғындарға арнап гуманитарлық дәліз ұйымдастыруға келіскен бірақ бірақ өте қиым болып тұр мысалы қоршаудағы мариупольден тұрғындарды шығару әрекеті 400 мүм мың тұрғыны болған қала үйіндігі айналған адамдар қарды ертіп ішіп аулаларда от жағып жан сақтап отыр жергілікті биліктің айтуынша мың жарымдай адам опат болған көбін бауырластар зиратына жерлеп жатыр Мариупольдің тұрғындары өздеріндегі жағдайды екінші дүниежүзілік соғыс кезіндегі блокададағы ленинградпен салыстырады ондағы адамдарды эвакуациялау мүмкін болмайтыр, оқ қарша бұрап кетеді жан түршігерлік оқиғаның бірі осы аптада ресей әскері мариупольдегі перзентхананы атқылады Әлемді қауымдастық мәскеуді әскери қылмыс деп кінәлады кремль болса ол ғимаратты әскерилер алған деуден тамбады қайтыс болған бейбіт тұрғындар мен екі жақтың әскерилері жайлы мәліметтер нақты еместігі түсінікті ал соғыстың кесірінен украинадан екі жары миллион адам босып кеткен ресей нарығынан батыстың үш жүзден аса компаниясы кетті бұл санды Елс менеджмент мектебі таратқан нарықтық экономиканың символы спетті макдональдс фастфуд желісінің ертеңнен бастап жабылатына осы күндері ресей совет одағына айналып жатыр деген сарказмға толы әңгімені күшейте түсті ең алғаш дәмханасы 1990 жылы қаңтардың соңында мәскеуде ашылғанда жаңа дәуірдің басталғанын айғақтаған еді ал жабылғаны ол дәуірдің аяқталғанын айғақтаса керек дегенмен бұл қазіргі заманда аса бір залал деуге келмес ресей мемлекеттік думасының жетекшісі володин айтпақшы тез тамақтанатын дәмхана ашу проблема емес ол тіпті атауын атайды да ваня Көкеде, у дяди вани залал бүкіл тәуелсіз басылымдар мен сайттардың бұғатталғана. фейсбук пен инстаграмның құлтталғана. ютуб бар бірақ оны да кілттейді дау деп отыр мысалы юрий дуттың бірнеше хабарын беларусь экстремистік деп айтпақшы оның жазушы борис мен тамаша сұхбаты шықты